Ассалаумағалейкум қазақ елі. Бүгін 2 сәуір 2026 жыл. Біз мына Түркістан облысының прокуратурасына келіп тұрып, кеше Сауран аудандық прокуратурасына барып, прокурормен жеке қариямен бірге жолыққанбыз. Бұл Секең деген қария өзі малын ұрлатып, әділдік іздеп, әділдік таппай жүр. Қария, өзіңіз таныстыра кетіңізші. Мен Мырзақасым Сәрсенбай, 47-ші жылғымын. Сол 2 жылғым жоғалып, қымбат жылқылар соны таппай жүргеніме бүгін 3 айға айналды. Қай кезде жоғалды? Сол Жаңайқан селосы Ойық деген жерден жоғалды. Қай кезде жоғалды? Осы 2026-ның 8-ші қаңтар күні жоғалды. 9-ші қаңтар күні Сауран аудандық жаңағы неге бардық. Полицияға барып, арыз берсе қабылдамайды, ешқандай соған. Арызды қалай қабылдаттыңыз содан кейін? Одан кейін айқай шығарып оқыған қызым бар еді. Сол кісі көп артына түсіп, 20 күннен кейін арызды қабылдады. Қабылдаған менен ары қарай тірлік менің ойымша жүріп жатқан жоқ деймін. Сіз мынау кім дегенге кіріпсіз? Ғани Арыстан деген Түркістан облысының департамент басшысына бірге кірдік қой енді. Иә. Ол кісі не дейді? Ол кісі 7 күнде Құда қаласа табыладымын деп 10 адамға бөліп берді. Бірақ ол кісілердің тірліктері маған анша ұнамайды. Ол Арыстанды білмеймін. Ол енді ол кісі бөліп беруін берді адам. Бірақ ары қарай тірлік жүріп жатқан жоқ. Неше ай болды Арыстанға кіргеніңіздің өзіне, неше ай болды? 1,5 айдай уақыт өтті оғанда. Ол анау қаңтардан бермен қарап 3-ші ай. 3-ші ай. 3 ай болды. 1,5 ай болды ол кісіге кіргеніңізге де. Иә. Ал енді бұл кісілер сіздер жаңа полиция туралы айтып қалдыңыз. Осы менімен сөйлессе 10-15 минуттан кейін полиция хабарласады деп. Иә, ол рас. Қыздарым телефонында что-то дыңғырлап, мыңғырлап атыр деп айтып қалдыңыз. Келіндері сондай дейді. Дейді балаларым да біздігінде қойып тастады дейді. Қойып тастаған тура өзіндігін қойғаны мәлім болып қалды. Мен бір ауыз сөйлесем, жаңағыдай. Менімен сөйлесем. Иә, сол. Мен сізбен сөйлестім. Сол күні сразу үйдесіз ба, біз келеміз дейді. Үйде шықпай отыр дейді. Кегенде не дейді? Кегенде не дейді? Біз қар қыламыз дейді. Біз қараймыз дейді ғой. Біз қараймыз дейді. Бірақ қаралып атқан тірлік болмай жатыр ғой сол бары сол. Ал енді қазір областной прокуратураға келіп тұр. Өйткені қадағалаушы орган бармаған қария 80-де қария. Бармаған жері жоқ. Әділдік іздеп жүр. Бір көкпар аты біреу 5 миллион тұратын, екінші биесі Құдай сақтап қалған. Өйткені үшінші атының мойнында жіп кеткен. Тұзақпен ұстап атқанда ат күштілік қып, қораны бұзып өтіп кеткен. Немесе қанша мал жоғалатын бір Құдай біледі. Кеше айтып қалдыңыз. 200-дей малын береді, қазір 180 қалды дедіңіз ба? Иә, сол 150-дей қалды, 180 жылқы еді. Оған малдың бәрін құртып, жылқы ұстаймын деген ой болып қалды. Бірақ мен о жылқыларды ешқайдан жағып атқан жоқпын. Осы халыққа базарға барам, базардан сатып, халық жаңағы ет қып жейді. Мен сол жылқыма жем шөп аламын. Бары менің тірлігім сол болды. Ал енді бұл қарияның өзі жаңа ауыл шаруашылығы, мал шаруашылығы деп президент өкімет жолдап атқаннан кейін атсалысып атқан бұл кәсіпкер, христианский хозяйство дейме, не дейді? Ол солай. Ал енді бүгінгі күні прокуратураға не талап етесіз қазір? Прокуратура бұны қадағалайды. Ал бұл Түркістан облысында қандай арман қарап, действияңыз қандай болады? Енді Түркістан облысына мен қазір сеніп келіп тұрмын. Түркістан облысы қарамаса амал жоқ, Астанаға барып, сол парламенттерге бергім бар. Мені елеп ешкім елемегенде менің алдап намысым келеді. Көбірек негізі осыны бір жақтығы ізденгім келіп жүргені рас. Өзіңіздің құқыңыз, Астанаға барасыз ба, басқаға барасыз ба, бірақ ескертіп айтып атқаныңыз дұрыс. Егер мынау Түркістан Сауран ауданынан әділдік таппаса, облыстан әділдік таппаса, Астана бар. Бәрі халыққа қызмет етуші. Сондықтан ол сіздің өзіңіздің жеке құқыңыз. Құрметті көрермендер, жаза кетіңіздер. Мал ұрлығы қандай деңгейге бүгінгі күні көтерілді ма, түсті ма? Кімнің қанша мал жоғалып жатыр? Жазылған арыздар қаралып жатыр ма? Айта кетіңіздер. Біздің байланыс телефонымыз 8-705-969-9069, 8-702-077-7769. Түркістан ағалық болашақ қоғамдық ұйым жетекшісі Ерғожанұлы Әлғожа. Біз сіздердің жан айқайларыңызды жеткіземіз. Әділдік салтанат құрғанша қариямен бірге жүреміз. Аман болсын қариямыз.